Ерте-ерте-ертеде хайуанаттар арасында жыл басы келе жатыр деген әңгіме тарайды. Ол жайлы бола ма, жайсыз бола ма, бір Құдайдың өзі біледі. Барлығы жиналып қарсы алуға дайындалады. Бәрінен бірі бұрын көрмек болып, түрлі әрекет жасайды. Хи-хи, мен алысты жақындамын, менің күшімді көреді, менің сүтімді ішеді, жыл басы мен боламын. Міне мен сен көтеремін, айдауды көтеремін. Неше сиыр қалай сүйреп барамын. Асқа десе алпа сұрамаймын. Көше болса көше, сусан болса сусан. Не кескен соған қалып кет. Табылса суысы, табылмаса сөзді соға сөйлеймін. Жыл басы болмаған лайық. Атам менімен не кетті, сүтімді ішеді, қосмай да ішеді, мен де боламын. Ме, жоқ, жоқ, жылдың басы мен боламын. Жүнімнен киім жасайды, майымды алады, мен жылдың басы боламын. Ме. Мен болмасам сендердің барлықтарың не ұрлап, не қасқыр жеп тауысып кетер еді. Дұшпан көрсе үріп, абалып, еліме хабар беремін. Жылдың басы мен. Көп, көп, мен болмасам сендердің барлықтарыңда не ұрлап, не қасқыр жеп тауысып кетер еді. Дұшпан көрсе үріп, абалап, еліме хабар беремін. Жылдың басы мен боламын. Кукареку, жылдың басы мен боламын. Адамдар мен болмасам, адамдар ұйқыдан тұра алмайтын еді. Жылдың басы мен боламын. Тоқтаңдар, таласпаңдар. Кім күнді бірінші көрсе, сол жыл басы болады. Осы кезде басқа жануарлар келеді. Ей, достарым, бекет ауды қойыңдар. Бір жылнықсы қайсы болса мойындар. Бәріміздің ісімізге мен ғана ұқсаймын ғой, ұқсаймын ғой адамға. Барыспын, барыспын, бәріне таныспын. Өзім айналама сыйлымын, сыйлымын, сезмен ауыстым. Ой деген мақтама, жақын-жақын күштімін, ойым озар өзімнен, ақыл ой бар өзімнен, мен бірге өзімнен, жылдың басы мен боламын. Жыл басы малай сол жыланның, күштімін де жылдан тисе жылдан. Қос, қос десем, қосы дақтың осы, жылдың басы мен болмасам болмайды. Адам тұрмаса, дана су салаймын, тамақты да талғамай, жей білемін, құю-құю. Өзгелері қарап тұрғанда, түйе өзінің бойына сеніп, күнді менен бұрын қайсың көре аласың деп, тышқанның сөзін қостайды. Бәрі қарасып тұрады. Біраздан соң тышқан жорғалап, түйенің өркесіне шығып отырып алады. Барлық хайуан таласып, мен көремін, мен көремін деп тұрғанда, ең биіктегі отырған тышқан. Алақай, алақай, мен жыл басы боламын, күнді мен бірінші көрдім. Барлығында қараңдар, енді үйге тараңдар, жылды көрген тышқанды жыл басы деп санаңдар. Сол кезден бері жылда тышқаннан кейін 12 жануар иеленіп, 12 жылда бір мүшел толады екен. Тышқан, сиыр, барыс, қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, мешін, тауық, ит, доңыз. Бірақ та осы жануарлар түйені ренжітпей, мүшелерін бөліп беріпті. Құлағы тышқанның құлағына, тұяғы сиырдың тұяғына, кеудесі барыстың кеудесіне, еріні қоянның еріне, жотасы жылқының жалына, жоны қойдың жонына, бөксесі мешіннің бөксесіне, төбесі тауықтың айдарына, саны иттің санына, құйрығы доңыздың құйрығынан аумайды екен.